Құрметті оқушылар, бүгін біз сіздермен 5-ші сыныптың 4-ші тоқсандағы номері 1-ші БЖВ-сын талдайтын боламыз. Бұл бізде бірінші нұсқа. Енді оқушылар, сәл ескертіп айта кетейік, бұл сіздердің қолдарыңыздағы БЖВ-дан сандары ғана өзгерген болуы мүмкін. Сіздерге өтініш есептің шығару жолына мән беріп қарасаңыздар, барлық есептер тура осы жолмен шығатын болады. Енді ТЖБ-да сіздерге сәттілік тілеймін. Бірінші есебімізді бастайық. Бірінші есебімізде мынау кестені толтырыңыз дейді. Ең бірінші жай бөлшек, ондық бөлшек пайыз түрінде берілген. Енді мысалы біріншісінде ондық бөлшек тұр, дұрыс па? Біріншісінде ондық бөлшек тұр, ол 0,137. Енді оны пайыз түрінде жазуымыз керек. Енді мынау 0,137 дегеніміз, 0,137 дегеніміз. Бұл бізде сан ғой, дұрыс па? Сан түрінде тұрса, пайызға айналдыру үшін оны 100%-ға көбейте саласыздар. Сол кезде бізде 37% шығады. Мына. Демек, мына жеріміз 37% болады. Енді оны, мысалы, 0,137-ні бөлшек түрінде жазсақ, 100-ден 37 деп жазамыз. 100-мен 37 қысқармайды, сол себепті осы түрінде қалады. Енді екінші кестеде бізде пайыз берілген, пайыздан ондық бөлшек түрінде жазып алуымыз керек. Енді ол бізде, мысалы, бағана бізде сан түрінде тұрды, оны пайызға айналдыру үшін 100-ге көбейттік. Енді бұл жерде 35% беріліп тұр ғой, 35%. Енді оны біз не істейміз? Бөлшек сызығы арқылы 100%-ға бөліп тастаймыз. Пайыздан санға айналдыру үшін не болады екен? Бөлу болады. Сол кезде мына жерде пайыздар мен пайыздарды қысқартасыздар. Және де 30 ондық бөлшек түрінде ол 0,135 деп жазылады. 0,135 болады. Енді құрметті оқушылар, мысалы, 35 пен 100-ді қысқартатын болсақ, ол 5-ке қысқармайды ма бізде? 35-ті 5-ке бөлетін болсақ, ол бізде 7 болады. Ал 100-ді 5-ке бөлетін болсақ, ол бізде 20 болады. Сол кезде мына жеріміз 20-дан 7 болады деген сөз. Енді келесі есебімізде жай бөлшек берілген. Жай бөлшектен біз ондық бөлшек түріне айналдырайық. Мысалы, олымыз 25-тен 19, дұрыс па? Енді мысалы, ондық бөлшекке оңай айналдыру үшін, оның астында не 10, не 100 деген сан тұрғаны тиімді болады бізге. Енді 10 қыла алмаймыз. Сол себепті 100 қылу үшін алымын да бөлімін де 4-ке көбейтіп тастайық. Сол кезде астында бізде 100 шығады. Енді 19-ды 4-ке көбейтсек 40, 36, 76 болады. Дұрыс па? Демек ол 0,100-ден 76 болады деген сөз, ондық бөлшек түрінде. 0,100-ден 76. Енді оны пайыз түрінде жазсаңыздар, мысалы, оны 76% екені түсінікті. 100-ге көбейт деп, егер білем десеңіздер, бірден жазасаңыздар деп айтқаным ғой. Көбейтілген 100%. Сол кезде бізде шығады екен 76%. 76%. Бірінші есеп аяқталды, кестені толтырдық. Екінші есепте қарапайым. Бұл жерде асын шығарайық бірінші. 68 сантиметрдің 30%-ын табыңыз дейді. Енді 68 бізде берілген болғандықтан пропорция түрінде шығарған тиімді болады бәрібірде. 100% деп аласыздар. Енді осының 30%-ын табу керек, ол x сызықша 30% болады деген сөз. Демек, бұл жерде x-ті табар болсақ, не істейміз оқушылар? 68-ге 30%-ды көбейтіп 100%-ға бөліп тастайсыздар. Негізі пайыздары қысқарып кетеді мына жерде, байқап тұрсаңыздар. Сол себепті пайыздарын жазбайым десеңіздер, ол да болады негізі. Енді 30 бен 100-ді қысқарттым, 5-ке қысқартам. 30-ды 5-ке бөлсем, менде қанша қалады? 6 қалады. Ал 100-ді 5-ке бөлсем, ол менде қанша қалады? 20 қалады екен. Енді 20 мен
68-ді қысқартайын, 4-ке қысқарады. Ол қанша бізде? 4-ке қысқартсақ 5 болады екен. Ал мынауымыз 17 болады. Сол кезде бөлшектің астында бізде 5 шығып тұр. 17-ні 6-ға көбейтетін болсақ 60, 42, 102 шығады екен. Енді 10 болатындай жағдайға келтіре салайық. 2-ге көбейтейік. Сол кезде бізде қанша шығады екен? Негізі мына жерде бірден істей салу керек еді негізі. Ондық бөлшекке айналдырған ыңғайлы болып тұрды. Мейлі еш нәрсе етпейді енді. Қатты бір критичный емес. 204. Сол кезде 20,4 деген сөз. Дұрыс па? 10-ға бөлген кезде бір өтір бері қарай жылжыта саламыз. Бұл бізде асы 20 қанша шығады екен? 10-4 шығады екен. Енді бізге б-сын шығару керек. Б-сы да тура солай орындалады. Мысалы 90 килограмның 130%-ын тап дейді. 90 килограмды сіздер 100% деп аласыздар. X сызықша 130%. Енді мысалы бағана 30%-ын таптық. Енді 100%-дан 30% кіші болғандықтан 68-ден кіші сан шығады. Енді бұл жерде 130-100%-дан үлкен болғандықтан бізде 90-нан көп сан шығады жауабы. Осылай негіз біліп отырсаңыздар да болады. 90-ды көбейтемін. Сразу бірден жаза берейін. 130 бөлінген 100 деп. Себебі пайыздар бәрібір де қысқарып кетеді. Енді мысалына жерде 1 нөлмен 100-дің 1 нөлін қысқарып тастаймыз. 90-ның 1 нөлімен 100-дің 1 нөлін қысқарып тастаймыз. Сол кезде бөлшектің астында бізде 1 қалады екен. Ал үстінде 9 көбейтілген 13. Мен бұлай көбейтем көбіне 9-ды 10-ға көбейтіп аламын 90, сосын 9-ды 3-ке көбейтіп аламын 27, сосын қоса салам 117 шығады екен. Тең 117. Сол кезде 90-ның 130%-ы 117 болады. Енді 15%-ы 2,7, үшінші есеп. 15%-ы 2,7-ға 7-ге тең шаманы табыңыз дейді. Енді бұда да пропорция. 2,7-ні сызықша 15% деп аласыз. Енді оқушылар бізге осының бастапқысын табу керек. Бастапқысы бізде 100% болады. Негізі есепте осы әдісті үйреніп алыңыздаршы. Осы пропорция арқылы шығаруда. Себебі осы әдіспен 11-ші классқа шейін сіздер есепті шығаратын боласыздар. 2,7 көбейтілген 15. Дұрыс па? 2,7 жоқ. 100-ге көбейту керек. 2,7 көбейтілген 100 және де бөлінген 15 болады. Енді бұны қалай көбейтіп бөлетінді айтпай кетіп, мен сіздерге мысалы x мынау ғой, x-қа қарама-қарсы сан мынау болады. Осы санға бөлінеді әрқашан. X-қа осылай қарама-қарсы тұрған сан. Ал мына екі сан бір-біріне көбейтіледі. Енді 100-бен 15-ті қысқартайық. 5-ке мынада 3 болады, ал мынада 20 болады. Сол кезде енді мына 3-пен 2,7-ні қысқарып жасақ болады. 3-ті 3-ке бөлетін болсақ 1, 2,7-ні 3-ке бөлсек, ол бізде 0,9. Енді 0,9 20-ға көбейтетін болсақ, ол бізде қанша? 18 болады. Мысалы, мынандай жағдайда 0-ін өтірмен қысқарта саласыздар. Сол кезде 9 бен 2 18 шығады. Асты 1 болады да 18 шығады жауабы. Енді келесі есеп. Келесі есеп енді сәл шамалы үлкен болып кетті. Берілген. Кешірім өтінемін. Енді келесі есеп. Мектепте 1500 оқушы бар, олардың 42% ұл балалар. Мектепте қанша ұл бала бар дейді. Оқушылар тағы да жоғарыда шығарған есептер сияқты шығара саламыз. 1500 оқушы бар екен. Олны біз барлық оқушы ғой, 100% деп аласыздар. Мектепте қыз көп па? Сіздерге қарапайым сұрақ қойын. Ұл көп па? 42% ұл болатын болса. Комментарийға жаза кетіңіздер. Бұны бәрі біледі деп ойлаймын негізі.
Так, енді x-ті табамыз бұл жерде де. Неге көбейтіп неге бөлеміз? Мысалы, x-қа қарама қарсы 100 ол дұрыс па? 100 қарама қарсы жатыр. Қазір демек 1500 бен 42-ні көбейтіп не істеймін? 100-ге бөлем. Сол кезде бізде шығады екен, мына 2-0 мен мына 2-0-ды қысқарта салайық. Енді 15-ті 42-ке көбейту керек. 15-ті 42-ке енді ерініп тұрмыз әлі. Калькулятормен көбейте салайын. 15 көбейтілген 42. 630 шығады екен. Жауабы 630. Міне оқушылар, 4-ші есеп шықты. Енді мен сіздерге есептің шығарып, жауабын тауып берейін. Жауабы деп өздеріңіз жазасыздар ары қарай. Келесі есеп. Дүкенде бірінші күні тауардың 35%-ін, екінші күні 28%-ін, ал үшінші күні қалған 333 килограмм сатты. Дүкенде барлық қанша тауар әкелінген дейді. Енді мысалы 3-ке бөліп алайық. Мысалы бірінші күн, екінші күн, үшінші күн деп. Бірінші күні, мысалы бірінші мынандай кесте сияқты қылып жазатын болсақ, мына жерімізде көрейік оқушылар. Сәл планшетімде сәл қиындықтар болып қалды. Енді біріншісінде несін жазайық? Пайыздарын жазайық. Мысалы бірінші күні 35% кетіпті. Екінші күні 28%. Енді бұл зат жалпы бізде қанша пайыз болу керек? 100% болу керек. Үстіне мен жазып қойайын сіздерге қоршап. Енді біз үшіншісін тауып аламыз. Мысалы үшінші күні қалған, бұл жерде пайыз емес, килограмм, келесісі килограмм жазылыпты. 333 кг деп қояйық. Енді сіздер мына жерде қалған пайызды таба аласыздар. Себебі общий 100% болатын болса, 35 пен 28-ді қосып 100-ден азайтып тастайсыздар. 35-ге 28-ді қосатын болса, ол бізде қанша? 63 болады екен. 63-тен азайтатын болсақ, қанша шығады? Калькуляторымызды алайық қайтадан. 100 азайтамыз 63, 37 шығады екен. Дұрыс қой? Дұрыс. Демек 37%-мыз. Үшіншісі 37%-мыз. Бұны біз өзіміз таптық. Енді біз дүкенде барлығы қанша товар әкелінген дейді. Енді қараңыздар, тура бағанағы алдындағы есепке ұқсайтын болады. Енді 333-ті қанша пайыз деп аласыздар? 37% деп аласыздар. Енді біз X дүкендегі барлығы 100%-ді табуымыз керек. Енді X-ті табу үшін не істейміз? 333-ті көбейтеміз 100-ге, сосын 37-ге бөліп тастаймыз. Мысалы 333-ті 37-ге бөлетін болсақ, 10-нан аз шығу керек, 9 болады деп ойлаймын. Қысқартатын болсақ 9 шығу керек. 270, 27, я дұрыс. 270, 27 емес, 63. Дұрыс, 333, 9 шығады. Сол кезде бізде 900 килограмм жеміс. Дүкенге барлығы қанша товар әкелінген? 900 килограмм товар әкелінген деген сөз. Енді осымен оқушылар тыжыбымыз аяқталды. Сіздерден кішігірім өтініш, арнаға жазылып, менің арнамды 1000 подписчикке жетуге тамшыдай болса үлесіңізді қосып жіберсеңіз. Сол сізге кішкентай өтініш, арнаға жазылып, лайк басып, есептерге байланысты сұрақтарды комментарийге жазу арқылы маған білдірсеңіздер болады. Келесі кездескенше сау болыңыздар. БЖБ-дан 5 деген баға алыңыздар. Көп рахмет.